Сонымен құрметті достар, қызық таймс бағдарламасы армандар орындалады. Дәл қазір біз Алматы қаласында өтіп жатқан концерттердің біріндеміз. Дәл қазір осы жерге Нұралы. Кім келеді? Кім келеді, білесің бе? Төреғали. Кім келеді? Төреғали ағам. Қобалжып тұрсың ба? Иә. Қалай қобалжып тұрсың? Қатты. Қатты, түріңнен көріп тұрған жоқ қой мүлде. Қазір Төреғали келген кезде не істейсің? Қобалжып тұр, Нұреке. Өте қатты қобалжып тұр. Иә. Дегенмен Төреғалиді күтеміз. Бірер уақыттан соң келу керек. Мына сахнада өнер көрсетеді. Күтеміз бе? Ендеше құрметті достар, күтеміз. Бізбен бірге болыңыздар, қызықтың барлығы алда. Қашан дейді? Қаз біраз уақыттан кейін келемін. Негізі Нұралы ренжіме, бірақ Төреғали келмейді болды. Ойнап айтамын. Келет. Қазір Төреғали келген кезде не деп айтасың ағаңа? Төреғали аға, сіздің өлеңдеріңіз сүйіп тыңдаймыз. Сіздің көрермендеріңіз бен сіздің өлеңдеріңіз айтамыз. Сіздің ең бірінші өнеріңізді бағалаймын деп айтамын. Ұмытқамайсың ба? Жоқ. Болды, дәл өстіп айт, жарай ма? Дәл өстіп айт. Шыққан сайын кім саған мынандай керемет прическа жасап береді? Анам. Мамаң ба? Иә. Қайда? Дайындал қазір дайындал. Астына түсіре берем. Келдік кәзі шығар. Кәз көресінің. Асықпаңыз, төрге асықпаңыз. Ассалаумағалейкум, құрметті достар, қалайсыздар? Төреғали, Төреғали, қошеметтеріңіз! Қадірлі достар, дәл қазір сахнада бір керемет оқиға орын алайын деп тұр. Қызық таймс бағдарламасының атынан сізге Төреғали шағын, былайша айтқанда, тосын сыйлық.
Дайынсыз ба? Дайынмын. Төрегали! Сонымен қазір мен екен мына жерде талай-талай жанкүйерлерім тұр. Кішкентай балалар бар, үлкен балалар бар, бірақ Төрегали дәл қазір сіздің назарыңызға сіздің ең кішкентай жанкүйеріңіз. Төрегалиға берілген тіпті әнін де тыңдайды, әнін де айтады, тіпті түрін де Төрегалиға алған бір керемет жанкүйеріңіз бар. Сенбейсіз бе? Үшті төртім бе мен? Сенің тіпті егізің десек те болады. Құрметті достар, қарсы алыңыздар. Кішкентай Төрегали мінекей залда тұр. Қайда, қайда, қайда? Нұралы қайда? Нұралы. Нұралы мінекей мына жігіт. Қошеметтеріңіз. Нұралының ең басты арманы осы Төрегали ағасымен кездесіп болатын. Дәл қазір сахнада екеуі бірге армандары орындалып жатыр. Қошемет достарыңыз. Енді қалай, нормаль ма бәрі? Күсі кішкене қабаңдашы. Қабақты өлең айтқан кезде ғана түйесің бе? Қандай сезімдесің енді, Нұралы? Қандай сезімдесің? Не айтасың ағаға? Жақсы. Жақсы ғой. Енді төке өзің былайша айтқанда батаңды бересің бе, аузына түкіресің бе? Нұралы деген аты да ұқсап тұр екен, Төрегали, Төрегали дегенге ұқсап тұр екен, Нұралы деген. Оның папасының аты Нұрғали. Нұрғали, Нұралы, Нұрғали. Әне. Жайдам, жайдам, жайдам. Нұралы деген бауырымыз. Енді төке сіздің өзіңізден қуамын дейді, сіздей боламын дейді, өз тілегіңіз айтсаңыз. Нұралы ма шын мен есімім? Е, жаным, Нұралы айналайын, елдің алдында тұрып, енді мен ата сақалыма аузыма жетіп бір бата беретін шаққа жеткен жоқпын, бірақ ниетім, тілегімді білдірейін. Жер басқаңнан не пайда, артыңда ізің қалмаса дейді, қазақ айтады. Осындай шынменде өнерімізге ие болып қалатындай сара жол дара жол жалғайын дейтін ұрпақ өсіп келе жатса неге қуанбасқа қайын. Топқа қосылып жатқан, додаға қосылып жатқан кішкентай тай құлындарыңызға батаны сіздер беріңіздер. Мен аузына бір түкіріп берейін. Дұрыс па, солай ма? Батаны халық береді, бағаны да халық береді. Сен аде тұпай түбіркілер ештеңе жоқ, қорықпа, нормаль болып кетеді бәрі. Ауызына түкірмедім, бая бір депутат айтады дейді ғой. Депутатқа келіп, мына балам сен сияқты болсын, ойбай ауызына түкіріп жібер деп айтса, өскенде өтірікші болса менен көріп жүрмеңдер деп айтады дейді. Соғысып үйіне қонбайтын ертең бір қан қуас біреу болса менен көріп жүрмеңіздер дегенмен де жұлдызың шоқтығың биігің жанып, биіктен жанып, бағың жанып, алай жүрі сол бағыңды баянды қылып елдің алдында еркіндеп жүретін бір төреші болайын. Бәрекет, құрметті достар! Қазақ Таймс бағдарламасында бізбен бірге болыңыздар. Дәл қазір сіздің әніңізбен Нұралы сахнада. Қошеметтеріңіз, достар! Қошеметтеріңіз! Қарымызға қызмет кетейік, қызықтаймыз!